ассалаумағалейкум құрметті ағайын бүгін бізде қонақта сұхбатта атырау қаласы сұлтан бейбарыс мешітінің бас имамы ержан қуанышұлы ержан қош келдің ереке бізде жалпы сұхбат өте қысқа бір сұрақтан тұрады сұрағымыз енді мына ислам дініндегі бизнес сол туралы айтып берсең Бисмиллахи рахмани рахим альхамдулиллах роб жалпы исламда бизнес тақырыбы өте кең өте ауқымды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның осы кәсіп туралы өмірінен бір екі мағлұмат беріп кетсем әнас ибн малик ә, алла ол кісіге разы болсын жеткен хадисте ансарлардан яғни мединалық сахабалардан бір сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алйхаламға бір күні келіп көмек сұрайды сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады үйіңізде не нәрсе бар дейді бірі жамылатын екінші астымызға төсейтін төсеніш бар және су ішетін ыдыс бар дейді сол екі нәрсені алып кел дейді алып келеді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мына екі нәрсені кім қаншаға алады дейді бір дауыс шығады ғн тұр ғой иә қасындағы базардағы саудагерлер базарда. Yeah, базарда. екеуін бір дирхамға аламын деген дауыс шығады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам тағы айтады тағы қосатындар бар ма екен дейді сонда осы екі төсенішті және су ішетін ыдысты екі дирхамға өткізеді және әлгі ансарлыққа айтады мединалық сахабасына осы екі дирхамның жартысына үйіңе азық түлік ал және екіншісіне балта әкеліп бер дейді пайғамбарымыз айтқандай істейді балта әкеліп жартысына азық түлік алады балтаға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам ағаштан жақсы етіп сап жасайды сап жасайды да осыны апарып отын шауып сат және 15 бес күннен кейін қайтадан кел маған он күннен кейін келген сахаба жақсы киім киген және қолында он дирхам барын, барын көрсетеді сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады мінекей адамдардан сұрағаннан гөрі өзіңнің істеген кәсібің қайырлы. қиямет күнінде бетіңе осы адамдардың сұраған себебі бетіңе қара нүкте түскеннен гөрі осындай кәсібің қайырлы дейді мінекей пайғамбарымыз саллаллаху осындай бір қарапайым нәрселер арқылы адам баласының өз еңбегін кәсіп жасап мал табуын ә, біздерге өнеге қылып кеткен осылай және осындай бір неше хадисі бар пайғамбарымыз саллаллаху ейх жаңа айтып өткендей өте ауқымды тақырып дедім бір омар радиаллаху анху мынандай бір даналық қалдырады ислам әлеміндегі екінші халифа мен бір адамды сырттай ұнатып қаламын дейді егер сол адамды ұнатып қалатын болсам дейді сол туралы сұрастырамын дейді кәсібі бар ма мамандығы не деп сұрастырамын дейді сол кезде оның ештеңесі жоқ десем сол сәттен бастап ол кісіге деген менің алдында құрметі жоғалады дейді Үм. өйткені пайғам... ә... омар радиаллаху анху айтады адамдардың көзіне оғаш көрінетін болса да кәсіп болса да хайырлы ол адамдардан сұрағаннан хайырлы дейді яғни ә, ешкімге қол жаймай керісінше беруші қолды алла тала жақсы көреді дейді пайғамбарымыз салаллаху алейхи вассалам айтады өзінің хадисінде сондықтан да исламдағы адал кәсіппен айналысу бизнесті одан әрмен дамыту бұл мұсылманшылықта көп адамдарға көп пайдасын тигізеді және де осы арқылы қияметке жетуге болады өйткені абдурахман ибн ауф есімді сахаба алла ол кісіге разы болсын көл көсір байлығы болған сол көл көсір байлығын мұқтаждарға және өзінің отбасына да исламның қарыштап дамуына мұсылмандардың ғылыммен айналысуына көп көмектескен ұлық сахаба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның оған бірде бір жерде қарсы келгені көрсетілмейді өте бай болған яғни медина қаласынан мекке қаласынан медина қаласына дейін шығатын болса абдурахман ибн ауф арасы 500 жүз километр орал мен атыраудың ортасы сияқты меккеден шығып мединаға кіргенде жаңағы керуені мекке қаласынан соңы әлі шығып болмайды дейді оның керуені сондай бай болған сахаба бірақ жүрегіне кіргізбеген қолында ұстаған ислам үшін дүние керек осындай сахабаларға көмектесу керек жаңағындай пайғамбарымыз мұқтаж болып жатыр мына адамдар ауырып жатыр бір құлды азат ету керек деген сияқты түрлі проблемада ақшаны қолынан шығару ол кісіге еш проблема проблема болмаған яғни ақша ол кісінің жүрегінде емес қолында болған сол арқылы қияметке дейін көп жомарттық жасап алланың берген дүниесін өзіне кері қайтарып отырумен аты шыққан сахаба және байлықты жүрегінде емес қолында ұстаған әділ сахаба болған сондықтан да ислам шариғатында кәсіппен адал кәсіппен айналысып және жүрген жерінде мол садақа жасап жүрген адам алланың алдында да мақталған және ол адам түрлі бәлекеттен қияметтің де осы өмірдің де бәлекетінен аман болады